Астана саммиті көп жақты ынтымақтастықты ілгерілетіп, Шанхай ынтымақтастық ұйымын одан әрі дамыту бағытын айқындап берді. Халықаралық жиында қол қойылған 25 құжат тек Қазақ еліне ғана емес, бүкіл Орталық Азия үшін аса маңызды. Көрші Қытай Қазақстан көтерген барлық бастамаларды қолдап, жоғары баға беріп отыр. Қазір Бейжіңдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлы тікелей байланыста. Руслан, қайырлы таң. Қытай жұрты Си Цзиньпиннің мемлекеттік сапары мен саммиттің жұмысын қалай бағалап отыр? Көрші елдің қоғамында қандай пікір айтылып жатыр? Қайырлы таң, президент Қасым Жомарт Тоқаев пен төраға Си Цзиньпиннің кездесуі Қытай қоғамында қызу талқыланып жатыр. Саммит аяқтала сала Қытайдың сыртқы істер министрі кең ауқымды брифинг өткізді. Баспасөз жиында елдің беделді орталықтар мен бақ құралдары өкілдері қатысып, Қазақ-Қытай қарым-қатынасы жаңа деңгейге көтерілгенін жария етуде. Си Цзиньпиннің мемлекеттік сапары мен Астана саммиті Қазақ-Қытай қарым-қатынасының тарихындағы тағы бір маңызды кезеңіне жол ашты. Сапар барысында қос елдің басшылары негізгі ортақ мүдделерге қатысты бір-бірінің тұрақты қолдауын тағы бір мәрте растап, ол бірнеше құжатпен бекітілді. Қытай халқы енді Қазақстан мен Қытай арасындағы практикалық ынтымақтастық жаңа серпін алады деген пікірде. Мемлекеттік сапар аясында көршілес елмен 30-дан астам құжатқа қол қойылды. Енді елімізге тартылатын инвестиция көлемі едәуір артады. Сонымен қатар партия аралық, мемлекет аралық, ведомство аралық және коммерциялық келісімдер де жасалды. Ал Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитінің өтуі Қазақстанның дамуына серпін берері сөзсіз. Халықаралық кеңес кезінде жасалған 25 келісім еліміз үшін маңызды. Оның ішінде ең негізгілері Астана декларациясы мен Шанхай ынтымақтастық ұйымының 2035 жылға дейінгі даму стратегиясы. Оның үстіне мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Шанхай ондығына қауіпсіздік саласындағы ықпалдастық пен өзара сенім сауда экономикалық байланыстарды кеңейту, тиімді дәліздер арқылы көлік байланысын нығайту және ұйымды реформалау мен жаңғырту сияқты негізгі бағыттарды ерекше атап көрсетті. Бұл төрт бағыт геосаяси қайшылықтар мен қақтығыстар күшейген шақта стратегиялық маңызға ие. Энергетикалық қауіпсіздік тепе-теңдігі де басты назарда. Қазақстан саммитке қатысушылардың алдында логистикалық орталықтардың серіктестік желісін қалыптастыруға айрықша мән берді. Бұл теміржол, автомобиль, теңіз және әуе жолдарының өзара байланысын қамтамасыз етуге ықпал етеді. Шанхай ұйымына мүше мемлекеттердің аумағы арқылы 350 мың шақырымнан астам теміржол өтеді. Бұл жаһандық сауданы дамыту үшін үлкен еуразиялық белдеу болуға үлкен мүмкіндік. Бұл бастамалардың маңыздылығын бүкіл Қытай талқылап ерекше мән беріп жатыр. Саммит Қазақстан мен Қытайға ғана емес, барлық қатысушы мемлекеттер үшін де нәтижелі болды. Әсіресе Қазақ-Қытай өзара саяси сенімі жаңа деңгейге көтерілді. Екі тарап бір белдеу, бір жол жобасы шеңберінде экономикалық саясаттан бастап жан-жақты ынтымақтастықты тереңдете түсуге уағдаласты. Мәдени-гуманитарлық байланысқа қатысты жаңа келісімдерге қол жеткізілді. Келер жыл Қытайдың Қазақстандағы туризм жылы болып белгіленді. Қытай Қазақстанмен жасалған ортақ келісімдерді нақты іске асырып, әріптестік пен ауызбіршілікті дамыту бағытында тығыз жұмыс істейтін болады. Шанхай ынтымақтастық ұйымы 24-ші саммитінің қорытындысы бойынша маңызды шешімдер қабылданды. Астана декларациясы қабылданды. Беларусь Республикасы Шанхай ынтымақтастық ұйымының толық қанды мүшесі атанды. Ұйымға мүше мемлекеттер ғылым гранттар бағдарламасын іске қосатын болды. Бұдан басқа да әлемдік деңгейдегі уағдаластықтарға қол жеткізілді. Ең бастысы, Қазақстан алдыңғы саммиттерде айтылған барлық мақсат міндеттерді толығымен орындады. Шанхай ынтымақтастық ұйымының төрағалығын абыроймен атқарып, ұйымға жетекшілікті Қытай еліне тапсырылды. Мендегі ақпарат осындай, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет, Руслан. Бізбен тікелей байланыста болған Қытайдағы меншікті тілшіміз Руслан Бақытбекұлы. Хабарымызды жалғастырамыз.